Көрермен көзайымын айналған Қызылорда телеарнасы көп ұзамай өндірістің сондай-ақ бейне контентті өңдеу мен сақтаудың сандық технологиясына толықтай көшірілмек. Телеарнамыздың материалдық техникалық және шығармашылық әлеуетін бағамдау мақсатында бүгін облыс әкімінің орынбасары Серік Ахмет біздің шығармашылық ұжыммен кездесті. Аймақтың бас арнасы 30 жылдан бері көзқарақты көрерменге үздіксіз хабар таратып келеді. Телеарна жаңа инженерлік техникалық құралдармен жабдықталған. Кадрлық потенциал да жоғары. Шығармашылық ұжымды елімізде болып жатқан барлық процестерді анық бағамдай алатын және дер кезінде өзекті мәселелерді көтеріп, халық пен билік арасында байланыс орната білген шағын қоғам деуге болады. Бұл әлбетте қарқынды дамып келе жатқан қоғамның ерекшеліктеріне және көрермендердің ақпараттық ағартушылық қажеттіліктеріне сай сапалы эфирлік өнім өндіруге кепілдік береді. Қазіргі заманғы ең үздік құрылғылар техникалық аса күрделі тікелей трансляцияларды жүргізуге де зор мүмкіндік туғызып келеді. Бүгінгі таңда Қызылорда эфирінде әр түрлі жастағы көрермендерге арналған жаңалықтар мен ерекше ток-шоу жанрлары, ойын-сауық және танымдық бағдарламалар, қоғамдық саяси ақпараттық сараптамалық хабарлар, сондай-ақ мемлекеттік тілді дамытуға негізделген жобалар бар. Сонымен қатар жаңалықтар шығарылымы күніне 8 рет эфирге шықса, оның 6-ауы тікелей эфирде өтеді. Тағы бір айта кетерлік жайт, талантты жастардың шығармашылығын насихаттап, ұлттық өнерді өрістету мақсатында Ботахан, Сыр жұлдыздары, Жыркеруен сияқты ауқымды жобалар жүзеге асырылуда. Телеарнаның тынысымен танысып, қызметкерлермен кездескен облыс әкімінің орынбасары Серік Әбжәліұлы атқарылып жатқан жұмыстарға жоғары бағасын берді. Ал келер жылы толықтай сандық форматқа көшуді жоспарлап отырған телеарна медиа кеңістіктегі әлеуетін ұлғайтпақ ниетте.